енді қазіргі ә, біздің мынау қазақтыңы ә, бұл бұл қалпымен ә, кете берсек көбісі сұраулар қойыпады қайда барамыз деп мінекей біз ешқайда құдай да құдайдың еркінен тыс біз ешқайда да құдай жаратты біз ешқайда да біз өзімізше мына үш тілменен ғалымды да бола алмаймыз біз осындай бір мына инновация осындай бір керемет оның бәрі біз әлемнен туризм шақырып мен жұрт сияқты боламыз деп оған бәрі болдырмайды құдай ондай болмайды оның арты қай қасіретпенен халық құлдырай береді құлдырай береді қашан жалғызынан айырылады біреу жұбайынан айырылады біреу сөйтіп барып құдайдың хикметін түсінеді құдайдың бар екенін өлім арқылы бірақ оған оған да жеткізуге болмайды ғой оған, оған соны құдай, <соқ> құдай, <соқ> құдай сондықтан не істеу керек сондықтан әр адамға мына құдайшылдықты үйрету керек та міне бірінші оны кімнен бастау керек бірінші ана ержан хазіреттен бры содан бастау керек сол бізге келетін болса құдаймен қалай тілдесуге болады хикмет хикметке жолығуды үйрену керек та да? біз үйретіп оның қандай намыстанатын бар сол сияқты ана дін ғалымдары келу керек сола ел басшылар көру керек көрсін біз бізді тексерсін де бұған міне осы отқан мына дәрігер олар тез ұғыады бірақ осындайлар бізге келіп жатыр арасында ізденгісі келіп бірақ оларды біз тағы да тәрбиелей алмаймыз себебі неге н дейді мен жұмыста жүргенде дейді орамал тарта алмаймын мен жұмыста жүрін өйткені жұмыстан шығып кетемін бас киім кие алмаймын дейді мінекей көрдіңіз де, ба біздің сол ол не мына гендерлік деген мына азғындық саясатты біз өзіміз қолдап өзбектерде жоқ қырғыздардың өзі бас тартып жатыр тәжіктерде жоқ онда гендерлік саят деген түркмендерде жоқ біз қазақ халқында ғой гендерлік саят деген енді қараңыз мемлекеттермен салыстырғанда біздің рухани деңгейіміз қай енді қара дейді? бізде рухани рухани деңгейде ә, біздің білімді әйелдеріміз бар ел басшылықа жоғарыа шыққан әйелдеріміз бар әйелдер халқына бар да соның бірі осы ата жолына келген дариға біздің нұрсұлтанның қызы ол аққулардың ішіндегі ең білімдісі ең жоғарғы қазір билікте отырғаны сенатқа барды ғой жалабас жой енді жалаңбас жүр шалбарменен зираттаы кеше осыған енді балдарына қыспақ саламын дейді енді балдарының мүгедек болу қаупі бар ол деген сөз қазақ халқында бүкіл осындай аққулар бүкіл мына прокурорлардың әйелі жазушылардың әйелдері көбісі аққу болған солар бұлардың бәрі енді сұрауы бар ғой бұл неден енді байлады? сонда мына жеті қазына жеті сандық бар құпия бүкіл әлемнің жаңағы хикметі жеті қазына соның екеуі ашылды қалай ашылды ма, ата жолында мына бақшылық жаңағы емшілік солардың бәрі көріне бастады иліктен өт, өткізіле бастады сол уақыттарда қорқып кетті өйткені ол ақпарат көбейді ғой біз енді әлемнің сосын мына ібілістің ұрпағы бірден тыйым салды ға, қудаланды жаттық деді бірақ ол жоғалған жоқ біз соны екі сандықты біз меңгердік толық біздер тұр осы екі сандықты меңгерген бірақ енді қалған бесеуі бар көбі деген түсінбей дұрыс қой шерік қосып алды сосын деген соын дұрыс қой солай болады қазір қара мынау беболып кетті ғой енді қара балаға жас балаға сен бірден парасатты бекзатты бол дып аласың ба қарашы жас балаға егер соны балдардың бәрін біз кәдімгі сондай тәртіппен үйрететін болсақ ол бала өсе ма ол әуелі жынды болу керек та бала жас бала жындылықты меңгеру керек ол арасында төбелесіп көру керек ол өмірді үйрену керек қой өмірді сүруді былай сүрде ол өзінің тәжірибесін үйрену керек бірақ шек болу керек балам мынаны істесең былай боласың сен өзіңнің өмір тәжірибеңді айтып отырасың ғой білгеніңше мынаны істесең бәлеге жолығасың деп бірақ соның өзінде сол бала соны істеп көреді көрдің ба бұл бұл ондай оны істемейтін бала санаулы ғана ол мына өзінің саналы кодпен сондықтан қазақта айтқан ұл берсең жаңағы бала берсең сана бер сана бермесең ала бер деген біздің бірақ балдарымыз ондай саналы код жоқ қой мен деген біздің бәрі жаңағы осындай өзгертіп жатырмыз ол барын жоғалтып жатыр үш жыл өзгертіп сондықтан олар өмірден үйрену керек сол сияқты енді түрмедегі түрмедегі бұзық ең сол бұзықты сен бірден намаз оқытып сен соны бекзат қылып аласың ба ол да мүмкін емес қой мүмкін емес сондықтан ол не істеу керек оған өзінен жаңағы өзіңнен зор шықса екі көзің сонда шығады дейді өзінен ақылдылақ бір бұзықты бастық қоясың да түрменің заңы yeah. солай ғой сол арқылы ол тәртіпке келеді міне осындай осындай ол алла тағала енді дейді мына ата жолына келді дұрыс қазір мысалы мына орыс халқы бізден қарағанда рухы биік себебі былай болды маған аянмен көрсетті мен мына елбасымызбен нұрсұлтанмен жиі жиі кездестіріп көп нәрсе бүгін де сондай ақпарат алдым да ақпарат ол деген не мына жандық тұрған ақпарат қой бірақ ол қабылдамайды сондай жағдайда мен көп нәрсені айттым теріс айналады айды соны путинге енді путинмен кездестірсем мен путинге ата жол туралы түсіндірдім болашағы туралы түсіндірдім ол айтты сен дейді а, мына обоснуй дейді да мына дәлелде дейді да іс жүзінде дәлелдей баласың ба дәлелдей аламын деді ондай болатын болса мен орыс халқына заң шығарып беремін деп екеуміз қол алыстық яғни путиннің рухани дәрежесі ә, назарбаевтан жоғары демек біздің бүкіл рухани дәрежеміз қазақ халқының сол елбасыменен шектеледі біздің елбасы қандай болса қазақ халқының бәрі біз онан асып кете алмаймыз солай қылып аллаға алланың көлеңкесі дейді ғой енді осылай қылып қойған ондай болса біздің орыс халқына біз рухани дәрежеміз төмен енді төмендігіне орыстар ештемеден қорықпайды былай дәлелдеуден олар қазір мына жындылар ғой енді ана қарабақшылар экстрасенстерді көріп жатсыз ба неден иә дәлелдеп жатыр қарасаң былтырғымен былтырғы анау қазір неше 16 алтыға жетті ма ө, жынмен байланысты иә қара жынмен байланысты бәріміз де жындымыз ғой сол еліктен жынның өзін қызметке қойып жатқан жоқ па олар қара ойлайсыз мынау әртүрлі қылмыстарды ашуға әртүрлі жынның өзін қызметке қойып аналардың бәрі жынды ғой шаштары дін бұған не қарама қарсы қарасай ол діннің өзі дін қалай қарама қарсы болады жындар мен адамдарды өзіме құлшылық ешін жараттым деген көрдің ба жын деген адамзаттың төменгі дәрежесі рухани біз жынды боламыз онан төмен түссе шайтанды боламыз жәндікке айналып кетеміз әйелдеріміз еркектен төмен тұрады неге дейсің ғой еркектермен мынау ә, бүкіл ақпарат тауларменен ағаштармен келеді ағаш дегеннің өзі мынау метафизик тұрғы да ағаштар бар тек қой енді ал ә, сондықтан еркектер ә, ағаш ағаштармен сөйлесе алады үнді біз ана үнді ақпаратты ағаштардан аламыз сосын тау, тау тастардан ала аламыз әйелдерге тастардан үн алуға тыйым салып қойған құпияның бәрі тау тастарда таудың құлағы да бар көзі де бар оның мысалы жауап та береді ғой тауға барып айқайладым дейді жұрт дәл солай жауап береді соны көрсетіп қойың алланың хикметі ғой өзіңе жауап беріп тұр ғой оның құлағы да бар нс біз оны дін арқылы енді ә, діннің төменгі төменгі жағы жындар менен адамдар деген біз сонда мынау адам баласы болып жаралдық бірақ біз бәріміз де сонда адам періште болып кетеміз ба қазір осы абай атамыз соны айтты мына мұсылманның толық мұсылман толық адам емес деп мысалы біз қазір елбасымыздың өзі толық адам емес егер де ол елбасы толық адам болатын болса періштелік дәрежеге жетсе ол кезде мына ел басқара алмайды дүниеден жалғады адам болған сен адамға айнала бастасаң сені жалға бастайсың дүниеден де жалғасың баладан да жалғасың тіптен қатыннан да жалғасың деген өйткені сен неге енді сен ақыретпен ойланасың сенде жан сен жаның ықпалына түсесің ақылың толды саған көп нәрсе сонда қанағат бәрі сонда біз сонда қазақ халқы біздің адамдығымыз көп болған халықпыз сондықтан енді ал енді мына дүниені меңгеру үшін өмірге бейімдеу үшін ол жындылық керек қазір осы ел билеу үшін бәрі шетінен жынды бәрі осы бүгін әлем жынды қазір ал енді оның бәрін біз адам адам болсаң сен әулие боласың әулие болсаң сенған дүниенің де керегі жоқ саған басқаның да керегі жоқ сон соны абай атамыз ескерткен ғой қазір барлық молдаларды қояйықшы ишандарды алайықшы деген солардың өзі жынды деген да абай атамыз солай еск солардың өзі жынды деген енді тағы айтқан жұрттың бәрі ху деп зікір салып бәрі сол әулие болып кететін болса сонда егінді кім егеді малды кім бағады деген өзі малдың өзі жындар әлемі ғой оны басқару үшін де жындылық керек ақылды керек сондықтан енді қазіргі қазіргі жағдайда міне көрдің ба бі, біздің мына дініміздің өзі міне діннің өзі де барлық қателік осы діннен шығып тұр біз енді ана намаз оқыса болды бәрі адам болып кетті дейміз да мен соны айтып жүрмін сен намаз сен намаз оқып намаз сені құтқармайды мешіттер талай жастар сендер мына төрт қабырға келіп отырсыңдар мешітте намаз да сені құтқармайды сені құдай ғана құтқарады бұл бірақ бұл мешітпен ә, ә, біздің намаз оқуымыз құдайға жалғанар есік қой сондықтан құдайға жалғана біз есікке кіреміз де құдайдың өзін ұмытып кетеміз ол деген болмайды құдайға жалғану керек құдайдан біз ол құдайға жалған қандай біз түс көре білмесек түстің өзі айтады түсті түлкінің боғы дейді ішінде боқ болса сен ылғи боқты көресің біздің мысалы біздердің түсімізде ешқандай а, кейде шытырман түстер көреміз кейде бір қиын не дереу ойлаймыз ішкен тамағымызда сөйлеген сөзімізде біз өрісімізді бұзып алдық яғни я болмаса біздің сүйегіміздегі күнә ақпараттар шығып жатыр өрісіміз дереу тазара бастаймыз түсіміз түзеледі сол кезде кезінде мұхаммед пайғамбарымыз айтқан қырық күнге дейін сендерді имандарың мазаламаса онда тексеріңдер имандарың қашып кетті деген біз қырық күннің ішінде міндетті түрде айналып алып отыруымыз керек бірақ осының бәрін біз дін осыны үйрету керек қой бі? бізге дін адамдықты үйрету керек ал біз керісінше дініміз дин, қазір жындылықты үйретеді ә қазір салафизм болсын бәрі жындылықтан туындап жотқан жоқ па неге олар осы бүкіл намаз оқитын елдер бір бірімен соғысып кетті осы қайдан пайда болды яғни иман жоғалды иман жоғалды міне көрдіңіз ба жындылықтан пайда болып тұ ғой иман деген не иман деген ол саналық мына қазақтың өзінің ұғымы болған біз мына арабтардан иман деген сөзді арабтардан алдық та дұрыс қой бірақ соны өзң орнына пайдалан алмай отырмыз біз санамен жетемен байланысты иманның мұхаммед екі бұтағы болады деген біреуі алпыс бұтақты екіншісі жетпіс бұтақ деген енді қарашы алпыс бұтақты дегеннің сөзі біздің алтыншы өрісімізбен байланысты маңдай немізбенен маңдай көзімізбен ашылуымыз керек маңдай көз осы қазір мыа алтыншы бұтақты иманды меңгеріп алсың алтыншы пұтақ иманның өзі сен өз тарихыңа сапар шегесің қазір мысалы тарихшылардың өзі 6 алтын, алтыншы бұтақты егерде иманды меңгеретін болса бұрынғы сол жазып жүрген өздерінің шыңғысхан бабамыз қазір дауласып жатыр да ол біреуі қазақ базақ дейді біреуі моңғол дейді біреуі солардың бәрі неден пайда болып жатыр осылардың бәрі алпыс пұрақты иман болмаған алпыс пұтақты иманды болатын болса онда ол шыңғысхан бабамыздың өзінің тарихын білер еді да бірге жүрер еді көрдіңіз ба аянмен көрсетер еді құпияларын жаздырар еді да сол мұхтар мағауиннің өзінде де жоқ солал ал ал жетпіс пұрақты иман деген ол онан да жоғарыда тұрады ол санамен байланысты сана енді сандық ғылыммен байланысты онған енді бұған көп жағдайда ол енді құпия нәрселер келеді міне осындай осындай өзінің дәрежелері бар біз осыны біз ділімізді жоғалтып алғаннан бәрі керемет ақылшы бәрі білімді бірақ айналып келгенде діл қуаты жоқ яғни ойдың діл қуаты деген не әр білімнің ішінде ойдың үні болады ана ойдың үнін сен дұрыс тауып отырасың да абайды оқу үшін де біз ділді меңгеруіміз керек та да? мен осыны енді өз басым тәжірибемнен бұны аңғардым mm -hmm. мен бірінші осы құранды оқи бастаған кезде көп сөздерді түсіне алмаймын мына арасында абай атамыздың да сөздерін оқыдым мен қазіргі осы кезде білімділердің көзқарасында көзқарас болды да не жазған деген б не сияқты кейіннен барып мен оны неден байқадым мен өзі тілім шұбарланып кетіпті ана әрбір сөздің арасында орыс тілін қосып сөйлейтін болдым дереу мен орыс тілінде мүмкін орыстардан қашатын болдым орыстардың өзінде қашақ сөйлейтін болдым мен өзімді өзім тежеп тастадым да ала бір екі жылдың ішінде мен орыс тілін ұмыта бастадым тіптен үйден шықпайтын болдым да көшеге шықсаң мына қара орыс өзіміздің қазағымыз өзі қара орыс бәрі міндетті түрде орысша сөйлеу керек болады да түсінбейді сондықтан мен кездесуден халықтан қаштым сөйлесуден сөйтіп қазақ тілінің өзін мен қазір бұрынғы аталарымызға қарағанда шала білемін бірақ осы қазақ тілін меңгерген сайын маған құран ашыла бастады маған сонда абай атамыз түсін сөйтіп біз қазақ тілін мен меңгерген сайын мен түсім түзілді жүр. түсім кейін әрбір мысалы оқыған түсінбегенімді түнде аянмен көрсетеді оятып жібереді оянып кетемін бір сөздің ішінде қаншама ұғым тұр теңселіп өзім жүремін мына сөздің ұғымын осы уақытқа дейін мен қалай білмегенмін деп бұл сонда әр нәрсе хикмет болу керек мысалы дәреттің өзі киімнің өзінің хикметі бар киімді ұзақ дәрет не қылып жүргеннен кейін киініп жүрген бас киім қайтадан сен бас киімі шеше алмай қаласың да хикметі бар көрдіңіз ба дәреттің қазір жалаң аяқ барып намаз оқып жүр қолдар білік олар дәреттің де хикметіне жеген намаз түгі дәреттің хикметіне жетпей сен намаздың хикметін ешқашан жолыға алмайсың мысалы осы мешіттегілер түсіндіре алмайды көрдің біз солай түсіндіреміз сен әуелі намаздың хикметін түсінбейтін болсаң сен намазды қалай қадірлейсің намаздың өзінің хикметі бар намаз оқын бірақ енді сол намаздың оқудың хикметі мен намаздың үстінде пәлен көрдім мен намаздың үстінде көрдім десем мен тағы да артынан ергене жаныстырамын да оны өзі табу керек та өзі айту керек сол сияқты міне қ кете береді жаңағы сұрақ қайтадан кілеміз енді ата жолында неге осындай бәрі сөйтіп азғындады ғой деп енді ата жолында құдайдың ешқандай бұл жерде құдай жағынан қарасаң үлкен нығмет берілді дариғаға дейін сол тектез қаншама осы білімділер келді ғой ата жолына жүректері неге аштырды солар меңгере алмайтын болса құдай танымайтын болса неге сондай жауапкершілікті алды неге тастап кетті соның бәрін дариға тастап кетті ма иә тастап кетті ғой сол тастап кеткеннен кейін біз дариға келген кезде мен қуандым болмай мынандай үлгі беретін болды осындай әйтеуір енді текті осы ел басқарып жүрған соның қызы ғой бұнда біл хандық бұл тек бар ғой енді соны жол көрсетеді ғой қайта тырнағы анандай шашын жайып орамалды сөйтіп келді да жұрттың бәрін аздырып жіберді да бізде көбісі сол ақбулардың бәрі дариға сияқты боламыз болып кетті осындай осындай келген білімділер осылар өздері аздырды оны зерттеу керек еді оған тақуалық керек еді дариғадан да өткен не бір керемет текті осы қасиеттілер бәрі ол білімділер отыр мына білімді меңгеру үшін осы үшіналла тағала ол бұл текпен байланысты кез келген адам оны білімді меңгеріп мысалы назарбаевтың елбасының тұрғанда ол ана қасиет болмаса тек болмаса ондай дәрежеге жетпейді құдай қолдамаса әлемде қазір ө, үлкен дағдарыс күйзеліс болады осы күйзелістердің бәрі неден пайда болады біз мына ә, ақ пен қараның арпалысы дейді ғой ә, адамзат адамзатты осы біз ө, нені көбейтуге біз ө, ұрықты ө, біз көбейте алмаймыз ұрық беріледі алладан тұрақты міне көрдің ба мына пен жанды ажырата алмайтын себебінің өзі мәнісі біз ұрықтан бәр талайды. яғни ұрықта сөз бар ұрықта қуат бар біз сол ұрықты меңгеру арқылы біз жанды көбейтуге жаралғанбыз біз жан жарық яғни сегіз жәннаттық жанды осы ө, сосы жарықтан барып мысалы жұлдыздың сәулесі түспесе ай да өзгермейді айдың жерге бетінде нұр түспесе жердің ешқандай дұрыс өнім де бермейді бәрі нұрға деп тәуелді ғой оны өз, өзі өзім табиғатқа біз тәуелдіміз жерден бізде өсіріп беретін жерден осы бір барлық алла тағала ғой сондықтан қазіргі біз жағдайда халықтың осы әдебін халықтың осы ар ұятын түзеу арқылы біз мына жанды қуаттарды көбейту арқылы біз қазір өзіміздің осы табиғатты реттеп аламыз да біздің мезгілдің бәрі көктем жаз қысымыз өз уақытымен болады жерден өнім көп болады бізге тіптен мына жоғарғы технологияның қажеті жоқ мысалы соны тәжірибе жасап бізге мен енді талай ұсындым бірақ оны тыңдайтын жоқ бізге бір ауданда бір беріңдер ата жолына біз соны дәлдеп берейік біз көрсетейік құдайдан сол табиғатты сұрап алуға болады деп. енді астанады осы су басады деп отыр мысалы оны да тоқтатуға боладыенді астананы су басады осы ел биліктің мынау қазір таңбаланып жатыр жаңадан түседі ғой енді бәрі байып жатыр керемет батыр, қосы, болып жатыр осы енді қайтып бір осылай болып кете берін бірақ солардың бәрі таңбаланып жатыр кезінде бізді осы қудалады құранды лақтырды кнб дан бүкіл жаңа ұлттық қауіпсіздіктен милициядан қудаланды бірақ солардың бәрін таңба түсті мына сол жақ иықтарында мына скорпион дейді бір нелер тұр шаяндар сондай шаяндар белгілеп белгілеп қойды енді солардың жаза беретін уақыт келеді тағдырына өзінің алла тағаланың бір әр адамның өзі пешенесінде жалған тағдыр бар ғой өмірдің қызығын көру керек сол өмірдің қызығын бәрін алып баруға мысалы кейбіреулер енді дүниенің соңына түскен сияқты ол сексен тоқсанға дейін жаңағы көретін қызығын таусуға тырысып жатыр да тезірек біз шетелге барамыз қуанамыз көп күлеміз деп соның бәрін тауысып болсын деп құдай да оны уақыт беріп қойған соның бәрі сенің несібең берілген несібең ғой сондықтан біздің біз, біз, біз мынау күлудің өзінде өзін өзі көп күле беруге болмайды бәрін үнемдеуіміз керек та не нәрсені де үнемдеуіміз керек қанағатшыл болу керек та қанағатшыл болу арқылы біз өмірімізмізді өміріміз, ұзартамыз алланың берген нұрын нұрын белгілі берген нұрын біз соны жұмсаймыз ол да бір қаражат сияқты ғой оны мал дейді ақша дейді енді енді соны біз енді мына тахуалықты енді әркім ерікт түрде біз мысалы сопылық дәрежеде соны меңгеретін болса біз оны көбейтеміз біз жетпіс жеті атаға дейін біз несібе жинап кете аламыз біздің қазірі бұрынғы аталарымыз жинап келген несібесінен біз осындай дәрежеге жетіп жатырмыз енді осының бәрі таусылады мына қазір осындай халықты қыспаққа салады мына біздің сақшыларымыз олардың бәріне таңба түседі таңбаланып болу керек міне қазір әйелдеріміздің бәрі бас жүрген осылардың бәрі таңбаланып болды осылардың бәріне енді не істейді оған алланың азабы дейді алланың азабы емес алланы құтқаруы ол өйткені ол жаны жоғалады мәңгілік ол құл, тұқымына құл, оралмайтын болады басқа қазақ емес басқа нәрсеге ауысып кетеді сондықтан құдайдан сұрап жатыр әруақтар жалынып тезірек бізге осы нұрыңнан бер тоқтату керек деп ол нұр түскен кезде мысалы іштің бәрі қаралып кеткен іштің біздің бәрі біз қазіргі ә, інжілде айтқан көшедегі адамдарды қарасаң бәрі креске таңылған сияқты дейді мына тек деген ағаш қой біздің біздің ағаштығымыз біз бар тоғыз кісілік яғни мына қарасаң христиандарда тоғыз жұлдыздар тұрады ғой крес соның бәрі біз тоғыз рухани қуатымыз тоғыз кісілігіміз сол сияқты біз енді соны сол ағашқа таңылған сияқтымыз иілмейміз қатайыпқан, тәкаппармыз да осы менен басқа не жоқ деп кәдімгі қарасаң жастарға дейін қазір ана бір машинаны мініп алса болды әкесінің бұрын шіреніп тұрады иілмейді ана күні өзін өзін танып қойып жатыр да енді осылардың бәрін нұр түскен кезде ананың бәрі жойылады иіледі өзін біреу ауырып құдайды іздейді біреу басқаша құдай дейді біреу бір жамандыққа түседі әйтеуір сондай сондай біз дәрежеге жетеміз сөйтіп барып сол соған біз ер -кезек, үш, үш рет кезек беріледі құранда айтқан мұнафықтарды жылына бір рет екі рет сынасам да сонда да түсінбейді деген көрдіңіз ба осындай біз сынаққа түсіп жатырмыз бірақ оны біз құдайдан демейміз оны аламыз да экология дейміз ел биліктен көреміз я ә, болмаса басқа біреуден көреміз я болмаса көшеде біреу қағып кетсе анау тормоз баспады қарамады сонан болды деймін осылардың бәрі себеп қазір осы мына ыыы ә, салафизм де күр, салафизммен күрес осылардың бәрі жындар әлемі ғой оны бөлек тақырып қылып айту керек та әлде тағы да келесі no. тақырыпта сол yeah. сала, салафизм жаңағы терроризм yeah, емшілік бей, туралы емшілік бей, туралы сөйлеседі yeah, иә yeah, мына осы қазір мына бақсылықтың не қарабақсылықтың деген не осыны көрдің ба біздің ақпарат жағдайда жаңағы келесі тақырыпқа біз бірінен бір секіріп секіріп кетіп жатырмыз да uh -huh. қарасаң бізге қазір рухани батылдық рухани батырлық керек